Алматыда сирек кітаптар мен қолжазбаларды сақтау, зерттеу мәселелерін арналған жиын өтті. Дөңгелек үстел қолжазбатанушы ғалым, фольклорлық шығармаларды жинаушы, жүйелеуші Мақсұт Шафиғидің туғанына 90 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Зерттеуші ғұмырын осы іске арнап, хандар шежіресі қолжазбасы, Қожа Ахмет Яссауидің Диуани Хикмет кітабын және тағы да басқа құнды мәліметтерді қазақша сөйлеткен. Басқосуға жиналған мамандар аталған саладағы басты мәселелерді ортаға салды. Мақсұтаға Шафиги, қазақ қолжазба тану ғылымының білгір маманы. Оқуы қиын каллиграфиялық жазудағы көптеген қолжазбаларды қазіргі қазақ тіліне түсіріп, жариялауға атсалысты, көптеген ғылыми жинақтарды құрастыруға араласты. Сирек қолжазбаларды қазіргі заманда жас ұрпаққа жеткізу үшін оны сақтау мәселесі. Оны жаңа форматқа көшіру мәселесі, оны жас ұрпақ оқитындай қотарып жаңа кітап ретінде немесе басқа бір электронды құралдар дәрежесінде жеткізу мәселесі дағы бүгінгі Мақсұт ағамыздың шығармашылығының аясында сөз болатын аса өзекті мәселелердің бірі деп ойлаймыз.